қыркүйек айында мынандай сағы түсіп талай пенделердің күңіренткен күзде сезініп ізденістен көкейде көп сұраққа жауап алмай әруақтың батасына мән бере бастайды дейді. Көрдің бе, қазір сол неде қыркүйек айында осындай бір адамдарда бір ерекше не болады. Ол қанша ізденеді, көзінде бір күздік жағдай пайда болады да өмірінде. Соны сезініп әруақтың батасына енді мән бере бастайды. Мен енді осы әруақтың батасын халыққа біз таратуымыз керек. Қолдауын, әруақтың қолдауына мән бермей, бағаламай жүрген пендеге ауыр кезең болады. Міне қазір мен әруақтың қолдауына мән бермейді. Осы мен осы айтыр мен намаз оқысам, бір Аллаға не қылсам, бір Алладан сұрайым деп жүргендерге үлкен ауыр кезең басталады. Міне әсіресе мына масхабшыларға, мына білімді қауымға. Енді менмендікке салынған ақыл сұңқарларға әр қайсының өз аталы орданың иесі, әр қайсының таңдан 5 алыптың аруағының назасы түседі. Неге? Менжілдікке. Менмендікке салған қазір осы ешқандай білімге де, неге тәкаппарлыққа мен бата мен көйтіп жүрмін дегендер бар ғой. Менікі мықты, менікі айтып дегендер бар. Осылардың бәріне енді аруақтың сол өзінің қолдап жүрген аруақтың назасы түседі. Сол сүйеніп жүрген мен қорғайды, мен ордаш қойдым, мына атаның қолдауы бар, пірім деп жүргендер сол әруақтың назасына ұшырайды. Неге? Ата жол дейді, ашы жол деп ғасырларға созылса халқында да халық бағаламай жатыр дейді. Қазір бұл келе жатқан, біраздан келе жатқан ғой, бірте бірте дамумен келе жатыр, сонда халық әлі бағаламай жатыр дейді. Шыңғыс хан атамыздың басын көтеруге аз қалды дейді. Яғни 40 ғана хабар келеді енді содан Шыңғыс хан атамыздың. Шыңғыс хан атамыз маған аянмен ескертті. Мен сұрадым Шыңғыс хан атамыздан, қалай қылам мына тарбағатайда жатыр екен. Тарбағатайда жатырмын деді. Сонан енді ол сіздің басыңызды қалай көтереміз дегенде, әуел мен шешемнің басын көретесің деді. Онда сіздің анаңыз қай жерде? Мен анам сол тарбағатайда жатыр. Онда қандай күн басында жылқының мүсіні тұр деді. Сол жерде 40 әуірім әуәзірім бірге жерленген деді. Сонан кейін деді, сосын мына 7 сандық бар деді. Құдық бар деді. Сол құдықта 7 сандық табасыңдар. Сонда Шыңғыс хан бабамыздың бүкіл мұрағаттары бар екен, жазған, өзін қалдырған аманаттары, біздер кітаптары. Сонда сол 7 сандықты біз солған деген хабар келеді дейді. Тылсымнан әруақ мемлекет түрінде және дөкей пенделерге үрейлеткен аян салып тебірентіп қозғайды. Енді біздің ел басымыздан бастап осылардың бәрін қазір латынменен таңбасымен қатырамыз, біз халықты өйтеміз, рухани жаңғыртамыз деген, бәрін ақылды қыламыз деген солардың бәріне енді мына аян береді. Аян кәдімгі біреу қорқытады. Ана мысалы елбасымызға айтты, мына немереңді алам, мына балаңды, яғни еңді алам деп, мына осы елбасшыларға сондай енді шарт қояды. Мынаны доғарасың, жөндейсің, ата жолын не қыласың, болмаса онда шынымен сондай үрей кіреді. Неге? Иә, әйеліңді алам, я ең өзің мүгедек қылам, я болмаса ана немереңді қыршымнан қиям деген осында аяндар келеді. Мұны ескертті міне тебірен. Көкейде жүрген маңызды күрделі сұрақтарды ер пенделер сыртқа шығаруға батылдық жетпей жатыр дейді. Мінекей осы қыркүйек айына мына соған енді ескерту беріп жатыр. Мына көбісін көкейінде ер кісілердіңде шығарылмайды да, ыза кек айта алмайды, оның бәрін басып тастайды. Соған енді соған батылдық жетпей, мүмкін соған енді сұраса сол батылдық береді, соны шығару керек. Клара Цеткин әруағы тылсымнан біздің елге қосатын хабар бар дейді. Кімнің? Клара Цеткин. Білмеймін, кім ол Цеткин деген Клара? Шетелдің несі ғой, бір әулиесі ма, сондай жан. Білмеймін. Сонан дейді, елге қосатын хабар бар дейді. Оны Құдай қаласа сен алып не қыламын. Жамбыл атаның дейді, күрделі хабарын аққу сұңқарлар бұғып жеткізбей жатыр дейді. Жамбыл ата қазір хабар беріп жатыр, бірақ аққу сұңқарлар соны елге жеткізбей жатыр. Бұғып жатыр да, айта алмай жатыр соны. Мына қазір аруақтардың көп хабарлары жеткізе ала алмай жатыр. Жеткізгенмен де оған күдік бұрмалап жатыр, жеткізе алмай жатыр да. Ақыл жетпей жатыр ма? Кезінде мына ауылдың қайтыс болған кезінде де осындай хабар келгенде ауылға жүрегіне айшананың батасы жетпей жатыр деген, яғни хабарын жеткізбей жатыр, көбісі бұғып қалды, бұрмалады, сонан кейін ауылға сынақ түсіп кетті. Мінекей осындай жағдай болды. Сонымен бірге 40 айында жанға жайлық болады. Көп мына таза жүргендерге жанға жайлық басталады да, бір ерекше бір құбылыстар болады. Бас ұйқысынан арыла тұншығудан шығатын жақсылыққа жария сана жүгіретін ай болып есептеледі. Яғни бас ұйқысы деген бар ғой, мына бастар көбісінің ұйықтап қалған, мына тәндер неғұр да бастар істемейді. Сонан енді бастар жұмыс істейтіндер басталады, сол ұйқыдан тұрады, мына оянады, ана рухани ояну деген. Сосын жақсылыққа жария салып осындай жүгіретін пенделер шығады дейді. 40 айының 9-шы жұлдызы шешуші ай болады. Соны абай болу керек.
қыркүйектің тоғызы, сентябрьдің тоғызы шешуші жұлдызды шешуші ай болады. Яғни жұлдыздан бір ерекше бір хикметке тоғызына талай пенделердің електен елене еселене іліге талпыныс талабына қайта сынала жарыққа шығып бет бұра ниет бұзатындар қалыптан қалыптап сос жібереді. Яғни үкім түседі тоғызы күні. Сол күні түгін мынау бір қадір түні сияқты не болады да, бұл енді Қиса пайғамбармен байланысты. Қиса пайғамбардың туған күніне қарай сәйкес келеді, осы 42 айында туған мінекей. Осындай бір ерекше бір мынау оятатын бір аяндар келеді. Мынау қарсыларға керек болған не түседі. 42 айында ол деген қаңтар айында туған. Жоқ, 42 айында туған. Біз енді сұрадық қой оны, мен өзім сұрадым, Қиса пайғамбар қайдан 42-ге, өйткені 42-ге дейтіндің, сонда Мәриям анамызға туған кезде айтты, сен ана жеміс сілке, сол кезде сен алдыңа не түседі, жеміс түседі деген, құрма түседі деген. Енді ол құрмаң деп сетін ай 42-ге ай ғой, қаңтарда құрма піспейді ғой. Қарасай, Құранда тұр ғой, неде тұр ғой барлық, Інжілде тұр, сілке деген жеміс деген. 42 айында, өйткені 42-ге сол кезде киімдерін де суреттеген Інжілде 42-ге айына сәйкес келеді да. Сонымен бірге осы айда дейді, өз еліңде жетіспеген жемісті Алла Тағала қолдауымен түрлен жемістер басқа елдерден жетеді. Біздің елімізде мына Шымкентте мына шілде айында дұзды жаңбыр болады, қарап кетті. Біз жемістерден тапшылық көреміз, бірақ есесіне Алла Тағаланың қолдауымен мына өзбек халқынан, мүмкін беларустардан жеміс жидектер бізге молынан келеді. Болады. Яғни халық енді онан қыз немен азықтан қиналыс орнамасын дейді. Осы бастан дайындық керек. Азықтан мына егіннің күйіп кетуі, осы жеміс жидектерінің осы бастан шартқа отырып, көрші мемлекеттермен мына достық неғылу керек неге. Осы жаңғырым. Егін алқаптарындағы шекілдеуіктерге майда шымал секілді қара қанаттар жылтыр деген жәндіктер шекілдеуіктердің ішіне еккен дән дақылынан олайды дейді. Міне. Мынау май шығатын нелер бар ғой, шекілдеуік, сол дақылдарға майда қара қанатты жылтырдан жәндіктер енеді дейді. Соны абай болу керек. Ол соған еніп кетсе, халықты олайтын нәрсе пайда болады. Біздің сонда майымыздың өзінен о пайда болады. Абай болмаса. Сосын дейді, шаршаңқы жүрген пенделер дейді, шекілдеуіктің ұлын қабылдаса дейді, мына шемшікіден бойларын көтере алмайтын ауруға ұшырайды. Мына өз әлсіреп шаршап жүретін пенделер ғой. Сол мына шемшікіден сонан ауылын қабылдап қойса, ана енген, онан сайын кәдімгі жатып қалатын болады да. Бой көзі кетеді. Оның бойын көтере алмай қалады дейді. Осыдан абай болу керек. Жазғытұрым дейді, тау самал демімен халқын дем салады. Алла Тағала жүрекке жылықпен дем салады, сендер жүргендеріңнің сергелдеңі басылады дейді. Енді осы мына 42 айында енді таудың самалы есет. Сосын адамдарды бір осындай өзінде қиналып, осы құлшылығымен жетіспей, бұл не қылдым деп жүргендерге ерекше бір жүрекке жылылық енеді. Сонымен бірге сенделіп жүргендерге сергелдеңдер басылады. Яғни осымен 42 ай. Енді бұл қазір біз әлі толық, әлі аққуларымызда толық алған жоқпыз. Келесі мына енді үш айға шығардық. Осы келесі мына қазан айында мына 42 әлде қоса кетеміз. Қазан айымен қосып, қазан айымен қараша желтоқсан айларын біз үш айдық енді он шақты күннен кейін қайтадан жарылдан мен неге барып келгеннен кейін. 42 айында шығаруға болады ғой. Иә, 42 айында қосып шығарамын. 42 айында қосып тағы да шығарамыз осыны. Осы қазір енді сіз жұртқа осы жақсы болу үшін не айтар едіңіз? Енді қазір бұл бұдан басқа енді бұл бізге жалпы ғана бұл бағдар беріліп жатқан. Бірақ халықтың ішіндегі ішкі дүниесінде көп адамдармен оның арасында болатын ол сынақтар, әртүрлі апаттар, әртүрлі мысалы өлім жетім, сонымен бірге мына 12 менен 21 жастың арасында, балдардың арасында мына құрбандық бермесе соларды кенеттен өліп осындай неге сұрайтындар көбейеді. Осыған абай болу керек. Сосын енді халық арасында тағы айтатынымыз мына әруақтардың басын көтеру, міне бірінші мына Құран, Құранның хикметі ашылды мінекей. Бір сосын мына қазір мына аққу сұңқалар бар, осы халықта көріпкелдер, бұлардың бәрінің тәрбиесі қазір осы ата жолында біздің тәрбиесі бар. Мына кімнің аққу екенін, кімнің көріпкел екенін, кімнің маңдай көзі бар жоғын, кімнің дұғасы Алла Тағала жететінін осының хикметтері бар. Сонымен бірге біз енді әрбір осы ел басшыларына, әрбір ауданға, әрбір ауылға біздер осындай рухани түрде өзің қандай сынақтар болады, қандай жағдайлар болады, осыны біз жеткізуіміз керек. Бұл әлі біз қазір мынау жеткізіп жатқанымыз оннан бір ғана.
мінекей. Ал нақты бұны айтатын болсақ, бұны көп, сондықтан біз қосымша арасында енді осы біз сұхбатпен бірге, осы мына бейнежазбамен бірге бұны айтып отыруымыз керек. Қандай жерде қандай сынақтар болады? Онан қорғану тәсілі. Бұның ең абзалы қазіргі айтып отқан мына жеті ірі қараны шалып, мына Ақтөбе облысында ең үлкен қасірет мына жеті, егерде болса әкім кісіліктен өзі қаражат бөлетін болса, халыққа мінекей сол жеті ірі қараны шалып, ойсыл қараны атаның басынан осындай халыққа ас беріп, мына шегірткені тоқтату керек. Мінекей шегіртке сол кезде Алла тағаладан үкім түседі, ол жаңбыр бола ма басқа бола ма, шегіртке тоқтайды, халық мына өзінің мына астық берекеті болады. Сонан кейінгі тағы халыққа айтқан осы мына неде Ақмола облысында астықтың күйіп кету қаупі бар. Сыр елінде жаңбыр мен күріштің піспей қалу қаупі бар. Бұның бәрі соңымен мына дүз-дүз жаңбыр болады деп отыр мына Шымкентте. Осының қаупі бар. Алматы үлкен қойманың қаупі бар. Жол бойындағы апаттардың қаупі бар. Міне қазір оның бәрі қауіп қой міне. Жол бойында қазір өзін-өзін мінекей қазір пойыздың астына тастап жіберетіндер мінекей осында көбейеді. Міне неге біз солардың бәрін соны қашан өлдіреді екен деп қарап отыруымыз керек. Осыны осыларды болдырмаудың амалын жасау керек. Бізге қазіргі жағдайда мінекей ел билік болсын, мейлі қанша халықтың арасында болсын, осының амалдарын біздерінен сұрасын. Қай елге қандай біз осы ақпарат арқылы біз таратайық. Сол амалдарын жасасын, бізге бару міндетті емес. Сол амалдарын жасаса, халықтың арасында берекет болады. Халықтың арасында мына алауыздық бір-бірімізден жойылады. Мінекей біз мына Қытайларды мен мына оларға таяқ алып жүгіріп, Қытайдың сол міне әруақтар қолдаса, тауға да қазы байлық алдыртпайды. Қытайлар бұнда жүрген кезде қорқыныш жүреді, өйткені біздің жаңағы асымыздан уланатын болады. Сонан кейін тағы мына Қытайдың еліндегі, Қытай жеріндегі біздің қазақтарымыздың мәртебесі өседі. Себебі біздің қазір мына күбі піскен айранымыз, біздің осы мына ата дәстүріміз, тазалығымыз, осылардан Қытайлар үлгі алып, осыларға ұқсауға тырысатын болады. Қытай халқы енді осының бәрі бізді қазақ халқын сыйлайтын болады. Мынандай қуғын сүргін бәрі осының бәрі неден тұр? Осының бәрі айналып келгенде мына әруақтардың көтерілуімен байланысты. Сондықтан Қытай еліндегі қаншама біздің ата бабаларының жатырын осы айналып біз бәріміздің туысқан бір атамыз ғой. Сол Қытай еліндегі әулиелер мен қазақ елінің әулиелерін арасын жалғау керек мінекей. Екі ортаны мінекей керуен қылу керек. Сонда біз Қытай халқының жерінде қазақтарды керінші мәртебесін өсіріп, сол жердегі бұл біз қайта сол Қытайдан әрға біз жерді алатын боламыз. Өйткені қазақ тұрған жердің киелі екенін, қазақ тұрған жердің мына қазақ ұлт тұрған жердің шөбіне дейін, қазақ тұрған жердің малына дейін құнарлы болатын, ем болатын мінекей бірінші осы Қытай орыс халықтары түсіне бастайды. Міне рухани жаңғыру деген ол жұрттан алмыз рухани жаңғыру біз қазақ халқында өзімізде тығылу жатқан. Яғни Қытайдан қорқу қажет жоқ. Қажет жоқ. Керінше біз енді қыздарымыздың етегін жабып мінекей қазір елбасымыз шынында мынау бір халыққа жанашып ата дәстүр өз менде осы ақ жаулықты анадан тудым ғой деп мына жаулыққа етек жабуға рұқсат беретін болса оған тыйым салмайтын болса біздегі қазір елде болып жатқан көп мына оқиғалар 50% өзінен өзі қысқарады. Берекет кіреді мінекей. Қысымыз қарлы болмайды мінекей. Ең бірінші осы әйелдерімізге осындай ұлсатты еркіндікті берейік, ізденуге, ешкімді зорламайық, етегін жап сен мынанды. Бірақ соны мына сол кезде енді осындай ұлсат берілгеннен кейін сол кезде терроризм өзінен өзі жойылып кетеді. Себебі неге? Біздің мына террорист осы діншіл жастарымыздың бәрі, олардың бәрі біздің қызымыздың әйелдеріміздің етегін жап тұрумен айналысып кетеді да. Олар тіптен оны басқа нәрсе қолда тимей кетеді мінекей. Бұл да тұрған, бұл да саясат қой. Саясаттың бәрі діннен басталады. Тақырып жоқ екен. Ал енді ағайындар мынау бұның бәрі жазылып жатқан, айтылып жатқан нәрселер ішінде қорқыныштар да бар, ішінде қуаныштар да бар. Соны енді біздің Алла тағаланың бұны ескертіп тұрған біз қуанышымызды осы жақсылықтар дәрежелеп көбейте аламыз. Оған мінекей Алла тағала мінекей Құранның хикметін ашты. Құран хатын шығару, құрбандық қанмен аластау. Ал енді осыны біздің әр басымыз ертең не болатын, күн ертең не болатын, тірі боламыз ба, өлі боламыз ба? Ертең осы қандай осында апаттар болады? Ол тосынан апаттар бұны Алла тағала оны айта бермейді. Жасыл тұрған әлі талай апаттар бар. Сол апаттардан біз енді аман қалатын болсақ, бала шағамызды мінекей қыршынынан қиылдырмай осы біздің қазір мынау көп өзі әке болдық, үлкен болдық, осындай жасқа жеткен біз бірақ өзіміздің балаларымыз түгі мына немерелерімізге қуат қосуға ешқандай сондай азырап қалдық. Сондықтан міне сол әруақтардың басын көтеріп біздің немерелеріміздің өсіп өркенуі кең өріс жаюына осы қаншама жердің қосымша байлықтың иесі болуына мына рухани жаңғыруды әркім өзінен бастаса екен. Алла тағала бізді тек қана енді келесі осындай бір
рухани сынақтар елге жарлағанда, ал біз тек тан жақсылықты ғана айтатын дәрежеге жетейік. Аман болайық.